Так, жақсы, выживаниямызды бастайық. Ал так, ой. Hello? Someone there? Hello? Hey. Кім сөйл, коробка ма сөйлеп жатқан? Алло, ой. Hello? Someone there? Так. Hello? Ой, мынау немене, смайлик па? А чё не- Сәлем, мен Веритимін, сенің жеке көмекші досыңмын. Менен кез келген нәрсені сұра, мен бәрін білемін. Так, бұл кім? Верити дейді. А чё мен мынаны неғып алмаймын? Так, походу, өзі айтқандай, бұл менің помощнигім сияқты, иә, осы мирда көмекшім. Жарайды, онда ағаш сындыра берейік. Так, бұның қаншалықты көмектесетінін көреміз онда. Так, миссияны, ой, так, қолыма ұстай аламын. И менде бір какой-то бір фонарик. Так, жақсы, хотя бы мына мирда берілген жақсы зат осы фонарик болды. Так, өзіме ресурстарымды жасап алайын и ағашты демде сындырып аламыз. Так, кеттік. Ал, Верити, выживаниямызды жалғастырайық сенімен. Так, давайте тас жинайық. Так, Верити қайда? А, ой, мында тұр екен. Так, жақсы, Верити, онда сен ақылды болсаң, 45 қосылған 69 қанша болады? 45 plus 69 is 114. Жақсы, онда 67 қосылған 69 қанша болады? 67 plus 69 is 136. Жарайсың. Ну, сен математикадан жақсы екенсің, басқасын білмеймін. Так, болды, ендеше өзімізге ресурстар жасап алайық. Кеттік, Верити, әлемді шарлап келейік екеуміз. Әлемді шарлауымыз керек, біз әлі үй салуымыз керек. Біртүрлі, ё-моё. Бүгін кеш батпай атып маған үй салып алу керек және де әп әдемі жер іздеу керек. Ей, ана Веритидің келатсың, қара. Ей, Верити, босай, босай, жүр, кеттік. Мынау өте баяу жүреді екен, ё-моё. I remember more than I say. Так, қай жақтан сөйледі ол? Походу, менің жанымда тұрған жоқ, мынау біртүрлі сөйлеп кетті әйтеуір. Так, о, күшті жерге келіппіз, қараңдар. Үй салуға да как раз қойлар жүр и мына жақта түн батып жатыр. Так, походу, осы жерге үй салған дұрыс сияқты. 3 күннен кейін бір нәрсе болады. А, 3 күн? Біртүрлі че-то мынау. Жарайды. О, уже түн батып кетті. Маған срочно осы жерге үй салып алу керек. Так, осылай кішігірім қылып үй салсам, жарайды маған. Так, давайте құртпай тамақтарымызды алақтап алайық. The windows are quieter tonight. Так, че-то түсінбедім. Мынау че-то қорқынышты нәрселер айтып жатыр, өте біртүрлі екен мынау. Сен не, сонда маған көмектеспейсің ба? Өйстіп күліп қарап тұра бересің ба или қалай? Мен негізінде төсек жасап ұйықтап алсам болады ғой, неге қуып жүрмін мен, ё-моё? Так, құрсын, мына түн тез тез өткізейікші. This place does not feel the same anymore. Так, жақсы, бүгіндікке мен үйімді бітіріп, тез тез сәл шахтаға бару керек сияқты, өйткені менде ресурстар жоқ жеткілікті. О, как раз біздің үйіміздің қасында шахта тұр. Так, давайте крышасын жабайық. Так, болды, кеттік. Ал, Верити, шахтаға түсейік. Ал ендеше, о, біздің алғашқы железамыз жақын жерден шықты. Мынау тек үндемей жүреді екен, болды, ё-моё, вообще басқа пайдасы жоқ мынаның. Мен сенің осы әлемде қалай жүретініңді бақылап жүрдім. А, жоқ, сөйледі. Так, давайте өзіме щит жасап алайын и жаймен астыға қарай түсе берейік. О, бұл не дыбыс? Ойбай, не звук болды бұл жаңа ғана? Сен емес па істеген? Ё-моё, мынаның түрін қарашы, күліп тұрғанының өзі қорқынышты. Так, жарайды. Так, жақсы, железалар сындырып, одан кейін тез-тез үйге қайтқанымыз дұрыс болады, өйткені қазір кеш батса, бағанағы дыбыстар қайттан шықса тағы, ё-моё, құрсын. Так, мен мынау астыға түскім келіп тұрған жоқ. Құрсын, қайтайық. Оф, ё-моё, мен шығам дегенше уже кеш батып қалыпты. Так, жақсы, үйге барып балықтармыз. Печкаларды орнатайық и железамызды балықтайық. Оф, иә, бүгіндікке түн тыныш. Мен қазір енді не теріп келсем болады екен? Мен қазір енді песок теріп келейін. Түннің ішінде, ё-моё, мен неге түннің ішінде кетіп баратырмын? Так, осылар жетеді. Так. Смайлик? Қайдасың? Верити. Верити қайда? Ол шахтың ішінде қалып кеткен жоқ па? Верити жоқ болып кеткен сияқты. Ай, жақсы. Қой, құрсын, ұйықтап алайық. Так, жақсы, бүгіндікке енді жақсы ұйықтап тұрдық. Так, о, Верити, келіпсің ғой. А чё, қаяқта болдың сен, ё-моё? Hey, it's Azampo. I am here. Give me a problem and I will think it through with you. Иә, так, мен қазір үйімнің астын істеуім керек. Ей, Верити. Так. Қалай, үй ұнап тұр ма саған? Your strongest home anchor is player house at x minus 571, y64, z80. Так, бұл менің координатам ба? Иә. Бұл үйдің координатасын айтып берді. Жарайды. Так, өтірік болсын, енді бір зат қылып үйімізді сәндеп қойғанымыз дұрыс шығар. Так, бізде мінекей пісті мынандайларымыз, енді нан балықтайық и өзімізге железный брониктер жасап алайық. Железный топор и алмазный, ой, железный меч. Так, сундук жасап алайықшы. Так, жақсы, заттарымызды салып тастайық. Керек емес артық заттарды. Стекло жасап, үйіміздің жан-жағын қоршайық. Так, үйге терезелер қойып алайық. Так, походу үйіміз жаман емес. Так, Верити, бізге сәл әлемді аралау керек сияқты. Сен ауылдың қаяқта екенін білесің бе? The nearest village bed I can detect is about 12 blocks east. Мен чё-то түсінбедім. Құрсыншы, өзіміз іздейікші. 12 блок ары дей ма, не деп кетті вообще, қоймасыншы. Так, мынандай тегіс жерде мен ауыл таппаймын деп ойламаппын. Оф, күніміз дым пайдасыз, артық заттарсыз өтетін болды ғой, ё-моё. Еще кеш батып жатқан сияқты, походу үйге қайту керек. Жақсы. Маған әлем бір сәтке тыныш болған кезде ұнайды. О, сен бұны қанша рет айтасың? Я, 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 бопты. Так, о, міне үйге келіп қалдық. Ал мына жақта уже күн түсіп кетті. Так, походу бүгіндікке мен ұйықтамай үйімнің екінші этажын салғым келіп тұр, өйткені мынау кіп-кішкентай. Сол үшін давай. Так, шығатын жер осы жерден. Ей! Мынау кім? Құрсын, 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 құрсын. Ё-моё, мен үйге даже есік те салмаған, күте тұр. Есік сал, есік сал, есік сал. Оу! Оу! Кет! Ё-моё! Так, өлтір. Анау кім? Бұл кім, ё-моё? Терезені бүкілін сындырып кетті. Ё-моё, мынау кім? Терезенің бүкілін сындырып кетті мынау. Ё-моё. Қалай бұлай болды бұл? Ферити?